Сәлем, достар. Біз алдыңғы сабақ общий обмерочный планды өткен болатынбыз. Бүгін біз расстановка мебелі өтеміз. Так, если сіздер нау планды сызып қойсаңыздар, дальше осыны копировать етіп, главныйға кіріп осыны дәл үстіп, копировать пен бәрін беріліп, дәл үстіп копировать етіп, жанына шығарасаңыздар болады. Так, мен неге мына жақта стеналарды қайттан қалың қылмадым? Себебі бұл жақта главный стена емес, бұл жақта главный мебель болып тұр, дұрыс па? Сол үшін мен бұларды қалыңдығын азайтып тастадым. Сіздер мынау мебельдің үстінен қарағандағысын блоктар дейді. Блок дейді бұны. Блоктарды қайықтан аламыз деп ойлап жатсаңыздар, өте жеңіл. Google'a bu masa Yandex'e kırınızdır. Потом скачать. Ay. Скачать. Блок в автокаде дегендер. Там басастар. В основном мен наны қолданам. Нау. ДВГ блоки деген. Сіздерге де осын совет берем. Так, кіреміз. Так, интерьеры. Вот на яхта бәрі бар. Кас көрсетем. На блоки санузла дит. Если на тартатын болсаңыз, скачать ДВГ файл деп. Скачать етеміз. Болмаса тағы на яхта мебель для гостиной, дивандардың түр-түрі бар. И осыларды скачать етіп, керек размерлерді дәл жаңа әлдегідей. Ойсаха мысалы. Размер шкафа для гостиной. Ол жақта бәрі шығып тұрады. По размерам өздеріңізге қалай қандай размер керек, соның бәрі шығады. Так, бұл жерде даже адамдардың суретін қояды. Сіздерге бір көрсетейін, так скачать етіп. Столы обеденные, скачать ДВГ файл. Мен наяқа уже келді. Кіреміз, автокатта сразу ашылады. Міне. Мысалы, нау стол керек болатын болса, маған аламын. Ctrl S быстрый копирование. Өзіміздің файлға кіреміз. И Ctrl V ставить. Міне, өзінің размерімен түсіріп береді. Если бізге мысалы осы стулдар болатын болса, немесе бізге только анау ұнап қалды, только орындығы ұнап қалатын болса, біз оны разгруппировать етеміз. Так, кейбір кезде разгруппировка болмайды, себебі нан бассақ болады, расчленить болды, нан өзі ғана алынады. Перенести, нан қойсам болады деген секілді ғой. Сүнген шарсыздар. Неге нан қойып қойсам болады. Сол секілді сіздер де өздеріңіз редактировать етіп, ұнаған мебельдің формасын алып қойсаңыздар болады. Так, және де мынау кухонный гарнитура, бұл өте маңызды. Яғни бұл жерде бірінші холодильник тұру керек. Холодильниктен кейін бір 600 мм орын қалу керек. Потом так, раковина тұру керек. Чтобы не үшін орын қалу керек, холодильниктен шыққан заттарды қою үшін, бір қою керек қой, сол секілді қою үшін орын қалу керек. Адамның удобствосы бұл жерде главный. Потом раковина деген секілді, потом газ, солай-солай кете береді. Вот эргономиканы оқысаңыздар болады. Google-ға жазып Neufert деп жазсаңыз, сізге полный адамның удобствосын сол жерде айтылады, размерлері қандай болу керек деген секілді. Соны жаттасаңыздар, ол өте жақсы. Так, бұл жерде енді бәрі по размерам тұр. Сіздерде дәл үстіп әрқайсысын үстіп блокпен скачать етіп, наның бәрін сол жерден табуға болады. Мына ванныйды да бәрін сол жерден тапқанмен, сол жерден тауып енді
мындай телевизорлорду өзүңүз полилиния менен курастырсаңыз болот. Керек жерлерин полилиния менен өзгертип істөөгө болот. Жалпы расстановка мебели главный нәрсесі бұл адамның удобствосы, тағы айтам. Бұл жерде если адам удобствосы болмаса и стандарттарға сай келмесе, ол ертең күні 3D'де дұрыс шықпайды. Мысалы мынау бір комната, бұл үлкен кісінің комнатасы болған негізі. Бұл жерге біз алып келіп қоюымызға болады. Негізі кроваттардың, двухспальный кроваттардың размерлері 2300 болады. Яғни біз бұл жерге 300-500 қосып жіберсек болады, ол үлкен болып кетеді уже. Ал бұл жақта бір ақ адам жатады ғой. Даже тағы қосуға болады. Бұл жақта бір ақ адам жатқаннан кейін біз оны қоспадық. Үлкен кісі болғандықтан ол негізі односпальный кроваттар 900 болады. Үлкен кісі болғандықтан оған осындай мини двухспальный кровать істеп беру керек болды. Так, осыны бір стопқа қойып, өздеріңіз өйтіп располагать етіңіздер. Размердің бәрін Google'дан немесе любой социальный сеттен тауып алуға болады. Адам по размерам түсу керек. Кейбір жерлерін даже өздеріңізде қосып, сызып жіберсеңіздер болады, өздеріңіз фантазияларыңызға қарай. Осы проект біткеннен кейін бізде дизайнерлер жұмыс істейді. Дизайнерлер, так, мен осы сызылған чертеж арқылы олар мебель қояды және тағы басқа. Так, сіздерге көрсетейін дәл осы үйдің дизайнын, мына екінші этажы. Міне, жаңадегі кухня ғой. Жаңадегі кухня мысалы былай түскен: холодильник, там раковина деген секілді, потом газ тұр, мынау стол, жаңадегі стол бізге көрсеткен. Дәл осылай осы стандарт арқылы дизайнерлер жұмыс істеген, көріп отырғандарыңыздай. Мынау есік жағы. Енді бізге осыдан кейін рендер дейді бұны. Дизайн істеліп болғаннан кейін біз ары қарай жұмыс істейміз. Ол кезде біз не істейміз? Так, уже бізде план электроники кетеді. Міне былай. Ал оны келесі сабақта түсіндіретін боламын. Қош сау болыңыздар.